үйге екі қаулы шығару деген ол не сұмдық. Заң жүзінде босатасыз ғой, менің атымда тұр ғой там. Сол кезде мына кісі айтты, мен деген бұл үйді 1,5 миллионға сатып алдым, досжанов бауыржанға бердім деп айтты да. Солай айтты. Түркістандық Мунира Ниязова мемлекеттен берілген пәтерінен қуылып жатыр. Менің талабым үйімді босатып берсін. Ал енді Асанов сияқтылар неге отырады онда? Егер алаяқтық жасалғаны рас болса. Сонымен пәтер кімге бұйырады? Ойы сот сараптамасы тағайындалған. Оның қорытындысы бойынша Асановтың қолы емес. Астарлы ақиқат дүйсенбі күні КТК-да.